Смолдан келдік. Қазір распаковка. Продукты. Қазір сіздерге продуктыға распаковка істейміз. Бізге ауыз ашарға 15 минут қалыпты. Давайте тез-тез Бірінші істеп. Бізде грибы. Сосын мен өзіме осындай таппоки алдым. Таппоки мынадай. Ал мынау Білмеймін. менікі. Айтпақшы, кешке жақын көрсетеміз. Қалай істеліне, дәмі қалай екенін, қалай істелінетінін. Бәрі осы жерде жазылып тұр ау деймін. Аха, міне жазылып тұр. Рамен и нори. Нори. Біз андай не істейік деп едік. Суши трендовый. Мармелад. Мынау менікі. Майонез таба алмадық. Сосын май. Бізде Мансұр осындай май жақсы көреді. Мансұр, мен саған осындай май алдым. Сосын Милка. Милка, иә. Сосын осындай андай дәммен жасалған. Мынау шайға күшті козинаки. Сосын мынау тағы да шоколад. Иә, тағы да шоколад. Шайға халва. Осындай лук. Иә, лук. Бір пакет. Папамыз зелень жақсы көреді. Келесі осындай не, огурцы. Огурцы. Мынау, представляете, огурцы 800 бірдеңе теңге. Май. Иә, май. 5 литр алайын дегенмін, сосын мынадайды ала салдым. Банан алдық. 1743 теңге. Екі капуста. Капуста. Тағы да ой. Пияз. Иә, пияз алдық. Пакет тағы. Сосын майонез. Біз осындай аламыз всегда. Всегда осындай. Окорочканың үш аяғы. Үшеу емес, төртеу емес па? Биос. Үшеу. Мансұрға. Сосын сүт. И зенченко. Лаваш бізде. Мынау Мансұрдың тәттісі мармелад. Петропавловский май. Иә, бізде андай домашний май бітіп қалды, сосын мынадай май жейміз деп алғанмын ғой. Обычно домашний май алады бізде. Иртыш. Мансұр, сен мынаған істейсің распаковка. Сметана. Сметана мынадай алдық үлкенін. Бізде жақсы желінеді бұл ғана. Бізде паста істейміз ғой, сонда керек бұл. Айтпақшы, біз сыр алмаппыз. Сосын помидор. Помидор үшеуі почти 835 теңге. Так, енді Мансұр распаковка істейді. Мынаны жаңа неден ала салған. Так, қазір сосиски істейміз. Осы молодежный халал дейді. Мынау халал бізде. Давай, Мансұр, анаған. Біз жаңа шайға мынадай не алдық. Пирожки с картошкой. Және Хорошо. Екі не? Сосиска в тесте и осындай пиццалар. Мынау екі пицца. А, екі пицца и төрт неке. Аха. Сосиска в тесте. Хотя бы сол. Бұның бәрін біз қазір мамалар ауыз ашатын кезде жейтін боламыз. И қайдан? Иә, мен Таппокиді тамақ ішіп болғаннан кейін жасап сіздерге көрсететін боламыз. Иә. Өйткені атамыз не ауыз ашып қалады ата-енем. Соған шторын кірісуге көмектестім. Сразу продуктыға кетіп қалдық. Қазір перекус жасаймыз да, сосын барып сабаққа кірісеміз. Шай тамағымызды ішіп алғаннан кейін. Все, осымен распаковка бітті. Мынау бізде барлығы 3 пакет дей ма? Сондай, үш жарым пакет дей. 25 мыңға шықты. Той сияқты, ас сияқты. 25 мыңға баға шығарып қойып тұр. Өте аз. Бізде ана таппокидің өзі бір 1500 теңгедей тұрады. Істеп жатырмын. И бауырсақ. Мансұр, как всегда. Мен сотка қараған жоқпын ғой, алмады. Зарядканы алып, о да төрт менде ноль. Қараған жоқпын сотка бүгін. Вечно с зарядками проблема. Сындырып тастайды да ғой. Содан кейін жүреді. Енді ол зарядка. Жылады ол зарядка ол. Қазір су құямыз енді. Өзінің мөлшері берілген сонша құямыз. Вот. Мына жақта сызыққа дейін берілген, соған дейін құямыз. Араластыру керек па? А мынау уже приправасы, иә? Иә. Енді жаба тұрамыз. Сосын қазір біз бұны микроволновкаға салу керек. Микроволновкаға? Чтоб пісуге. Қазір мен салып келемін, түсін көрсететін боламыз. Достар, міне мен салып жатырмын. Достар, міне алып шықтық. Қазір енді соусын саламыз. Ештеңе өзгеріс жоқ қой. Жоқ, соусын саламын, түссін қазір. Жыбырлауды қоймай қоймай мына бала. Қараңдар, кішкене піскен мынау. Жұмсағырақ болған. Тез піседі па еді? Бір 10-15 минут деп айта алмаймын. Екі шығарып. Бәрін қосайын деп жатыр. Давай бәрін қос. Қатты ащы болмайды деп ойлаймын. Еще аналар мынандай алып. Не чан рамен? Типа сондай. Джин рамен дейді. Джин рамен. Не острый вкус. Қытайша оқу білесің ба не? Конечно, мен қытайша оқу білемін. Енді мына жерде орысша жазылып тұр ғой. Иә, қытайша жазылып тұр ғой, міне қарасайшы. Міне джин рамен. Мен әдейі сұрадым ғой. Мынаның аты қалай? Водоросли, да? Нори. Нори. А, листья нори ғой. Листья нори. Вот. Не острый вкус. Вроде нам сумку кетіп прямо. Джин рамен. Білмеймін, жеп көрген жоқпын. Осылай болады. А сен қалай жедің? Менде су болмайды. Енді ананы қайнатсайшы. Кішкене суын төккен бар. Төкпе. Ладно, қазір барып қайнатып келеміз тағы. Иә, микроволновкаға салып келсін. По идее, осындай болып шығу керек. Сыр қосу керек, бірақ бізде сыр бітіп қалды. Микроволновкадан шығды, конечно. Сол қалпы қою болған жоқ? Жоқ, сол қою болмайды екен. Қою болмай ма? Бұл андай сковородкада пісіріп, бір нәрселер қосу керек. Да, а кәне дәмін көрші. Че? Күшті. Дәмі ма? Кәне дәмін көрші. Кеше жегендей. Күшті, иә? Дәмін түсінбедім мен. Қалай жеймін мынаны? Или бір макарон. Достар, қазір біз норимен жейтін боламыз. Норидің дәмі күшті екен, иә? Қазір кішкене сорпасын отырайық. Ұнамады сонда да маған бұл таппоки дегенді білмеймін. Жақындатып берейін. Дәмді. Мынау не? Мен бұндай тамақтарды түсінбеймін. Оны сушиға қосыла ма? Аха, сушидің несі ғой? Көреді осындай. Тапоки, рамен дей ма, тағы да чан рамен деді ма? Латяо. Латяо? Латяо деген неме еді? Мысықтың сідігі сияқты. Китайский.